Өнермен өрге жүзген өр перзент Еңбек Шығазақ ауданы Қаракемер мәдениет үйінің кіші залында Қазақ театр өнерінің майталманы белгілі сатирик Асқар Наймантаевтың есімі берілді. Артынша өнер саңлағын еске алуға арналған рухани кеш өтті. Қаракемердегі мәдениет үйінің кіші залына Қазақстан Республикасының еңбегі сіңген мәдениет қайраткері, театр режиссері, сатирик Асқар Наймантаевтың есімі берілді. Айта кетсек, өнер майталманы 2014 жылы осы шаңырақтан Қаракемер балалар театрын ашып, өңір мәдениетінің өсіп өркендеуіне өз үлесін қосқан еді. Жақсының аты өлмейді. Айтулы өнер жанашырының есімі ел жадында қайта жаңғырғанына жақындары дән риза. Мінекей кешегі ортамызда жүрген Асқарым өмірден өтті. Соны еске алып бүгін міне осы мына театр саласында бір залды Асқарымның атында атап, артында осы жолдас жобалар ұмытпай, Асқарым өлсе де арты өлмей, осыны өндіріп, өсіріп жатыр екен. Осыған көп рахмет айтам. Асқарым қанша еңбек етті. Жатқан жері жайлы болсын. Осыдан кейін Қаракемер жұрты кезінде Наймантаев сахналаған Арыстан патшаның есеп беру атты спектакльді тамашалады. Мұнда режиссер кейбір билік басында отырғандардың бармақ басты көз қысты әрекеттерін сатира тілімен сыналаған. Асқар саналы ғұмырын қазақ театр өнерінің өсіп өркендеуіне арнады. Соңғы демі үзілгенше өнерге адал болды деп еске алды әріптес достары. Ең ғажабы ол өзі негізі мамандық актер бола тұра. Ол кәсіби режиссер мамандықты алды. Бітірді соны. Сосын бұл сатирик ретінде де тарихта қалған адам. Көрдіңіз бе? Одан кейін мына халық творчествосына, халық шығармашылығына қатты көңіл бөлген адам. Ең ғажабы ол мықты ұстаз болды. Өте мықты ұстаз болды. Оның дайындаған шәкірттері енді бақытты шәкірттер деп ойлаймын. Айта кетсек, театр сахнасында өмір есігін ашып, өнер қазанында қайнап елге еңбек еткен Асқар Наймантаев, Қарадала және Хантаңыр театрларының ашылып жұмыс бастауына да мұрындық болған тұлға. Құрманжан Қасымжанұлы, Абзал Иманәлі, Жетісу арнасы.